Алматылық студенттер темекінің зияндығы туралы ғылыми зерттеулерін ұсынды. Жаман әдеттің ағзаға келтіретін залалын көпшілік назарына арнайы дайындалған көрмеде көрсетті. Жастар зерттеуін қысқа уақытта оқу барысында дайындаған. Көрмеде бұдан өзге де жобалар қойылған. Алматыда жастар саясаты төңірегінде атқарылып жатқан жұмыстар қорытындыланды. Бұл тұрғыда жастарды жұмыспен қамту мәселесі басты бағыттың бірі. Жазда студенттер Жасыл ел ұйымының белсенді қатысушылары болады. Алматы қаласында 500 мыңға жуық жастар бар. Яғни Алматы қаласының әрбір үшінші тұрғыны ол жас азамат. Алматы қаласында 135 мыңнан астам студенттер тұрады. Сол себептен бүгінгі осы кездесуіміз осы жастармен жасалып атқан істердің аясында болмақ. Жұмыспен қамтудан бөлек тағы үш негізгі бағыт бар. Олар ауыл және басқа өңірден келген жастар, еріктілермен және бос уақытын аулау сынды жұмыстары бар.